Телебаннерге арнайы баға. Назаровдарыңыз акция. Рика ТВ телеарнасында телебаннердің 440 көрсетілімі. 45 мың тенге. Екі айға тапсырыс берген жағдайда дайындау тегін. Сауда бөлімінің телефон нөмірі 220-250. 222-300. Отыз бірінші тамыз күні кешке Шалқар ауданындағы Айшуақ елді мекеніне жақын маңда Ми-8 тікұшағы құлады. Әуе көлігінде үш экипаж мүшесі мен бір жолаушы болған. Олар аман, автокөлікпен Базой елді мекеніне жеткізілді деп хабарлайды Инвестициялар және даму министрлігінің азаматтық авиация комитеті. Евразия Эйр компаниясына тиесілі тікұшақ Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамының тапсырысымен әуеге көтерілген. Газ құбырларын қадағалап, кейін қонбақ болған тікұшақтан ақау шыққан. Қазір оқиға бойынша тергеу жүріп жатыр. Ақтөбеге Павлодар облысынан делегаттар келді. Павлодар, Екібастұз және Ақсу қалаларының басшылары Ақтөбедегі бірнеше нысанды аралап көрді. Ақтөбеге тәжірибе алмасу мақсатында келген олар алдымен Нұр Ақтөбе ауданындағы үш қабатты таунхаустар мен коттедждердің құрылысымен танысты. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында 2,5 айда бой көтерген тұрғын үйлер қазанда пайдалануға беріледі. Шаһарымызға келген қонақтарды тұрғын үйлердің сырт келбеті қызықтырды. У вас очень большое строительство идет. Сіздерде құрылыс қарқынды жүріп жатыр екен. Біз арнайы келіп отырмыз. Басты мәселе құрылыстың жергілікті құрылыс материалдарымен қамтылуы, жергілікті кірпіш бетондардың игерілуі, мердігер мекемелер мен ірі компаниялардың да жұмыспен қамтылуын бақылаймыз. Ақтөбеде бір типті үйлер жоқ екен. Архитектурасы өзгерек. Осы үйлерді жер және тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде кезекте тұрғандар алатынын білдік. Тұрғындар несиені қалай төлейтіні туралы да білгіміз келеді. Бес күндік оқу аптасына көшу барлық мектептер орындауы тиіс бұйрық емес. Бұл ұсынысты әр мектеп өзін қайына қарай шешеді. Бұл туралы білім және ғылым министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Ең алдымен мектептің көлемі кабинеттердің саны есепке алынуы тиіс. Мәселен, үш ауысымда сабақ өтетін білім ордалары бес күндік тәртіпке көше алмауы мүмкін. Дегенмен Ақтөбеде бұл жаңашылдықты қуана енгізіп жатқан мектептер бар. Мәселен, нөмірі 11-ші мектеп гимназия басшылығы ата-аналармен жиналыс өткізіп ортақ шешімге келген. Оқушылар бес күнді сабаққа арнап, сенбі, жексенбіде түрлі үйірмелерге уақыт бөлетін болады. Мы с родителями этот вопрос обсуждали уже. Осы мәселені бүгін ата-аналар комитетінде талқыладық. Бес күндік сабақ кестесін ата-аналар жақсы қабылдап, сенбі, жексенбіні балалар шығармашылық дамуға, спортқа бөлетін болады. Сондай-ақ бізде 5-11 сынып аралығында гимназиялық сыныптар бар. Сенбіде осы сыныптарға гимназиялық сағаттар қойылады, қосымша неміс тілі, гуманитарлық циклдар бойынша сабақ өтеді. Биыл Құрбан айт мерекесіне орай жаңа оқу жылы 2 қыркүйекте басталды. Алғашқы қоңырау соғылып, облыстағы мектептердің табалдырығын 132 мың шәкірт аттады. Соның 16422-сі бірінші сыныпқа барғандар. Өңірде 8 жаңа мектеп ашылды, оның 5-і аудандарда. Батыс 2 ауданында 2 бірдей жаңа мектеп пайдалануға берілді. Нөмірі 63-ші мектеп 350 орындық қазақ мектебі, ал нөмірі 64-ші 600 орындық аралас мектеп. Мектептер заманауи үлгіде тұрғызылған. Осының барлығы мемлекетіміздің, мемлекет басшысының болашаққа деген, мынау біздің жастарымыз қазіргі заманның талабына сай білім алсын, ертең өздерінің қатарларынан, құрбыларынан кем болмасын деген. Біз де енді елбасының тапсырмасына сәйкес осы мынау Ақтөбенің жастары да қазіргі заманның талабына сай білім алсын, оған жағдай жасайық деп мынау салынып жатқан мектептер, оның ішіндегі мынау кабинеттер, лабораториялар, оқулықтар, оның барлығы соған арналған, оның барлығы мемлекетіміздің дамығанын көрсетеді. Қала орталығында орналасқан Шағала бассейнінде ата-аналар шу шығарды. Таңғы 5-тен бастап ұзын сонар кезекке тұрған ақтөбеліктер мекеме қызметкерлерінің жұмысына наразы. Ал Шағала бассейнінің басшысы Талғат Тақабаевтың айтуынша, бұл қалыпты жағдай. Айқай-шу жылда қайталанады. Бассейнге балаларды қабылдау әділ жүргізіледі. Әр баланы жаттықтырушы өзі іріктейді. Есть люди возмущаются, есть неадекватные люди, да, вот разные люди бывают. Адамдар әртүрлі ғой, өзін-өзі ұстай алмайтындар да бар. Мына блокты біз емес жасап отырған халықтың өзі таңғы 5-тен бастап кезек қойып, өздері басқарып жүр осы жерде. Орын шектеулі, бұлардың барлығының балаларын қабылдаймыз деп айта алмаймын.
Мектепте сабақ басталысымен ақтөбелік полицейлер білім мекемелері маңайларында жол қауіпсіздігі шараларын күшейтті. 1-ші қыркүйектен бері облыста абайлаңыз балалар жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Нөмірі 36-шы мектеп оқушылары тәртіп сақшыларымен бірге көшедегі көліктерді тоқтатып, жүргізушілерге жол ережесін сақтау жөнінде ақпараттық парақшалар таратты. Ата-аналардың міндеттері балаларын үйрету керек, мектептің бару, қайту жолдарын көрсетіп, содан кешкі уақыт мезгілі үстілеріне жарық киім киіндіріп, себебі водительдер түнгі мезгілі көрінбейді на пешеходтар, өздеріңізді көресіз. Бұл біріншіден біздің үлкендердің міндетіміз. Қаладағы 69 мыңнан астам оқушы биыл оқулықпен 100%-ға қамтылады. Бүгінге дейін 70% оқулық таратылған. Тапсырыс берілген соңғы кітаптар 15-ші қыркүйекке дейін шаһарымызға жеткізіледі. Жергілікті бюджеттен кітап сатып алу үшін 658 миллион 400 мың теңге жұмсалған. 2-ші, 5-ші, 7-ші сынып оқулықтары жаңартылған бағдарламамен жарық көрген. Дегенмен баспалардан жаңа шыққан кітаптардың мазмұнына ата-аналар күдікпен қарай бастады. Қазір әлеуметтік желілерде бұл мәселе қызу талқыланып жатыр. Биылғы оқу жылында 2-ші, 5-ші, 7-ші класстың жаңартылған оқулықтары келеді. Барлық оқулық 100% түгел қамтылады оқушыларға. Сонымен қатар 1-ші класстың былтырғы жетпейтін оқулықтары келеді, және 1-ші класстың барлық дәптерлері келеді. Ақтөбе қаласы бойынша оқулықтармен қамту 100%-ға жеткіземіз. Бұл жерде 9-ші класста оқулықтар егер жетіспей жатса, ата-аналар түсініспен қарауға болады. Ағайынды Жұбановтар көшесінің Ғазиза Жұбанова және Марат Оспанов көшелерінің арасындағы бөлігін жөндеу жұмыстары маусым айында басталған. Жолды 10-шы маусымда жапқан, ескі асфальт жабындысында алып тастаған. Алайда жаз бойы жұмыс тоқтап тұр. Тек өткен аптада ғана арнайы техника келіп, жолды жөндеуге кірісіпті. Жұмыстың кеш басталуына ақбұлақ акционерлік қоғамының құбыр ауыстыру шаруалары кедергі келтірген. Ағымдағы жылдың жұмыс жоспарына сәйкес жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 2016 жылғы бастау алған жөндеу жұмыстары қазіргі таңда аяқталуда бәрі де. Сонымен қоса күрделі жөндеу жұмыстары бойынша 10-нан астам жоба бойынша жөндеу жұмыстары аяқталды толығымен. Қазіргі таңда жөндеу жұмыстары жүріп жатқан көшелер, бұл ең ірі көшелердің бірі, бұл Нокин көшесінде орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Бұны жүргізуші мердігер мекеме ТОО Ерхат жолдары болып табылады. Сонымен қоса жөндеу жұмыстары Ағайын Жұмановтар көшесінде және Әлия Молдағұлованың, яғни Нагоркаға шығатын жағында жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Енді осы барлық жөндеу жұмыстарын енді осы 42 айын аяғына дейін аяқтау жоспарланды. Ағайын Жұмановтар көшесіне ертеңгі күні 42 күннің 6-сы жұлдызында асфальт жамылсын төсеу жұмыстары жоспарланды. Жоқ, ертең ғана тек асфальтын төсейміз. Бірінші қабатын, иә, жоқ, 42-тің 15-іне дейін толығымен аяқтаймыз Ағайын Жұмановтарды. Такси жүргізушісінің өліміне күдіктілер ұсталды. Олар 19 жастағы екі жігіт, екеуі де қылмысты мойындап отыр деп хабарлайды облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі. 17 тамыз күні Ақтөбе Астрахан тас жолының 12 шақырымынан ішінде мәйіті бар көлік табылған. 55 жастағы жүргізуші такси қызметімен айналысқан. Ұсталған күдіктілер оның әмияны мен телефонын ұрлап өзін өлтіріп кеткен. Қазір соталды тергеу жүріп жатыр. Әйтеке-би ауданында дала өрті кезінде Сұлукөл ауылының әкімі мен мектеп мұғалімі қайтыс болды. Олар еріктілер қатарында Әйке ауылдық округ аумағында жанып жатқан далалық алқаптағы өртті сөндіріп жүріп, оттың ортасында қалған. Қыркүйектің 2-ші күні Әйтеке-би ауданы Әйке ауылдық округіне қарасты Жаңа Дәуір ауылында далалық алқапта құрғақ шөп өртенген. От 15 мың гектар аумаққа таралып кеткен. Еріктілердің өрт сөндіруге дайын болған болмағанын арнайы құрылған комиссия тексереді. Дерек бойынша сот медициналық сараптама тағайындалды. Қылмыстық кодекстің абайсызда адам өліміне кеп соқтырған өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу бойынша соталды тергеу амалдары басталды. Қазақстан Республикасының азаматтық қорғау туралы заңының 63-ші бабына сәйкес дала өрттерін сондай-ақ мемлекеттік өртке қарсы қызмет бөлімшелері жоқ елді мекендердегі өрттерді сөндіруді тиісті аумақтағы жергілікті атқарушы органдар жүзеге асырады. Яғни өрт сөндіру бөлімдері өздерінің жаңағы қызмет көрсететін аумағын жаңағы өрт қауіпті жағдайда қалдырып кете алмайды. Сондықтан бұл өрттердің барлығы орталық, аудан орталығынан алыс болғандықтан сол жергілікті ауылдық округтар өздері өртке қарсы ерікті құралымдар құрады, соларды оқытады, соларға тиісті жаңағы киімдермен қамтамасыз ету керек. Киім жаңағы қажетті өртті сөндіруге қажетті құрал жабдықтармен.
Ақтөбеде осы айдың соңында Ақтөбе құтты мекен жерлестер форумы өтеді. Маңызды шараға дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Облыс әкімінің орынбасары Қайрат Бекенов бастаған топ қаладағы ең қымбат қонақ үйлердің бірінде болып қызмет сапасымен танысты. Жоспардан тыс тексеруге ресейлік әншінің Ақтөбедегі қонақ үйде қызмет көрсету сапасын сынап, ғаламторға бейнежазба жариялағаны себеп болды. Кәсіпкерлік басқармасы болған жерде әрине бұл кәсіпкерлік саласында қандай өзгерістер болып жатыр, қандай жаңалықтар болып жатыр, оған біз мониторинг жүргіземіз және кәсіпкерлік қандай біздің көмегіміз бар, қандай мысалы консалтингтік қызмет па, я болмаса семинар тренинг ұйымдастыру керек па, бұл жөнінде біз кәсіпкерлермен күнбе-күн жұмыста істейтін боламыз. Енді өзіңіз көргендей бұл қонақжайда барлық жағдай жасалған, бірақ енді соның ішінде кадр мәселесіне әрине көңіл бөлу керек екенін көрініп тұр. Себебі біз егерде тек қана жиһаз алып жаңа қондырғы қондырып, егер кадр мәселесін қарамайтын болсақ, бұл қызметтің сапасы әрине төмен болады. Бұл жөнінде мына шетелдік біздің тәжірибені біз зерделеуіміз керек, оқытулар ұйымдастыруымыз керек. Сондықтан бұл жағдай бізге кәсіпкерлікке әрине үлкен сабақ болады деп есептейміз. Облыста тәртіп сақшылары жетіспейді. 149 бос жұмыс орны бар. Оның ішінде жол полициясы қызметкерлері тапшы. Облыс әкімдігінде аймақтағы қылмыстық ахуал талқыланды. Облыс бойынша мал ұрлығы мен көлік тонау қылмыстары жиі тіркеледі. Облыстық жергілікті полиция қызметінің бастығы Қаныбек Жақсығалиев қалада көлік тонау қылмысын азайту үшін көлік тұрақтарының санын арттыру қажет дейді. Когда открываются автостоянки, обязательно там должно быть охрана. Бұл емес бізде лицензияны требуем. Испан. Слышите, требования. Стоянка. Требуется обязательно наличие стоянки в соответствии с количеством квартир. Но речь идет о охране. Оставьте стоянку, ашхана кин. Он охрана с Волгурмис. Стоянка, количество мест. Количество мест. А охрана не требуется. А кто дает лицензии для открытия автостоянки? ДВД или Акимат мест? Акимат? Ну, значит, неправильно. Значит, надо сделать условия. Если... Вы говорите, что говорит. Что, а сейчас была автостоянка, обязательно у тебя должно быть охрана. Он с бомбой там. И потом же хозяин этой автостоянки, он должен нести ответственность. Так же? Да, так. Или он не несет? Несет ответственность. Несет ответственность? Да несет, несет. Бізде автостоянка жетпейт қалың ішінде. Автостоянка. Өйткені мың жарым мысалға жаңа көп қалық үй бар, автостоянка все 74. Сондықтан да көпшілік өткен жақын спортты өткізіп жатық, көп қалық жаңағыдай. Айтады біз машинамызды қайда қоямыз, дворының ішіне қоймаса басқа жер қоятын жер жоқ. Әйтеке би ауданының орталық ауруханасында далалық өртке зардап шеккендердің тағы екеуі қайтыс болды. Бірі Сұлукөл мектебінің күзетшісі Жомарт Смайылов, екіншісі шаруа қожалығының жұмысшысы Жабай Әбішев. Ішкі науқастар Смайылов Жомарт, Ақты ішкі науқас 22-07-79 жылға Сұлукөл ауданының тұрғыны. Екіншісі түскен бізге кеше Әбішев Жабай Сәрінович деген науқас 69 жылы Сұлукөл ауданының тұрғыны. Түскендегі жағдайлары күйік ауруы, денесінің барлық жерлерінің күйікпен шалынуы. Яғни күйіктің көлемі 90% аралығында. Науқастар жасалған еме қарамастан кеше алдын күні науқастар биологиялық өлімді келді. Жаманқұлов көшесіндегі жөндеу депосында тепловоз теміржол тұйығынан асып кетіп, газ құбырын зақымдады. Газ таралу қаупі болғандықтан жақын маңдағы 5 қабатты үйдің тұрғындары түгел сыртқа шығарылды. Көп қабатты үй газдан ажыратылды. Жөндеуде тұрған көліктің қалай жүріп кеткені белгісіз. Ақтөбе станциясындағы жерлік ішкі істер бөлімі қылмыстық кодекстің 344-ші бабы 1-ші бөлімі, яғни қозғалыс қауіпсіздігі немесе теміржол көлігін пайдалану ережесін бұзу бабы бойынша іс қозғады. 9:00 поступило на пульт единый дежурный диспетчер службы департамента сообщения. Бүгін сағат 9:00 төтенше жағдайлар қызметінің диспетчеріне хабар түсті. Тепловоз рельстен шығып кеткен. Тепловоз тұйық жолға келгенімен тоқтамаған. Қазір оның себебі анықталып жатыр. Зардап шеккендер жоқ. Қазақстан темір жолы мамандарының айтуынша тепловоз жөндеуде тұрған. Тепловоз машинисі жүрмейді. Машинисінің кім болғаны тексеріліп жатыр. Қаладағы жылу желілері гидравликалық сынақтан өткізілді. Екі күн бұрын тоқтатылған ыстық су берілді. Мамандардың айтуынша магистральды желілерді гидравликалық сынақтан өткізу кезінде екі жерден ақау анықталған. Олар Есет Батыр көшесі мен Әлия Молдағұлова даңғылының қиылысында және нөмірі 17 орта мектеп ауданындағы құбырлар. 5 мен 7 аралығында қалада магистральдық және кварталдық аралық желілерді қысыммен тексеру сынақтан өткізу жұмыстарын жүргізуге хабарлаған болатынбыз. Бүгінгі күнде екі күннің ішінде біз сол
хабарлаган сынактарыбызды өткүздүк. Эки күндө үлгүрүп, бүгүн мен баштап жылууду, ысык сууду калага берип үлгүрдүк. Энди мына сынактын натыйжеси әлі қорытындылалып жатыр. Деген менде қазірдің өзінде де бір-екі жерден ақаулар шықты. Солармен бүгін қазір жұмыс жасап отырмыз. Әрі қарай тағы да болған ақауларды шықса соларды жөндеп. Ақтөбе құтты мекен форумына қалада қызу дайындық жүріп жатыр. 15 мемлекеттен 300-ден астам қонақ келеді. Сондықтан шаһардың тазалығы басты назарға алынады. Екі айлық сенбілік басталады. Қалалық әкімдікте өткен жиында мекеме кәсіпорындарға жауапты аумақтар мен атқарылатын жұмыстар бекітілді. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес алдыға осы 9-шы 42-ден бастап 9-шы қарашаға дейін 2 айлық сенбілік жарияланған белгілі. Соған сәйкес осы қала бойынша сенбілікке дайындық жұмыстары қазір жүргізілді. Осы алдағы сенбіден бастап осы сенбілік басталады. Жалпы атқарылатын жұмыстар мына қалалық жазда жиналып болған қоқыстарды тазалау, қысқы алда келе жатқан үлкен 42 айында өтетін форумдар бар, соған дайындық жұмыстарын жүргізу, барлық нысандардың алдарын қалыпқа келтіру, жеке және шағын кәсіпорындар бар, солардың бәрімен жұмыс жасау. Бүгінгі күнге дейін қала бойынша 14 группа жұмыс жасап, ол өзінің жемістерін беруде. Әйтеке би ауданында дала өртінен 4 адамның қаза табуына орай қозғалған істі прокуратура өз бақылауына алды. Бұл жөнінде облыстық прокуратураның аппарат жетекшісі Жаслан Дәуленбаев мәлім етті. Дерекке қатысты 2 және одан да көп адамның өліміне әкеп соқтырған өрт қауіпсіздігі талаптарының бұзылуы бабымен сотқа дейінгі өндірісті ішкі істер органы жүргізіп жатыр. Іс бойынша өндірістік жетекшілікті Әйтеке би ауданының прокуроры жүзеге асырады. Естеріңізге сала кетейік, оқиға 4 қыркүйекте Әйтеке би ауданының Сұлукөл ауылынан 18 шақырым қашықта болды. Кешкілік дала өртін сөндіруге барған 4 адам көз жұмды. Марқұмдардың бірі 41 жастағы ауылдық округтің әкімі Батырбек Бірлепезов. Ол оқиға орнында қаза тапқан. Батыс 2 шағын ауданындағы көпқабатты тұрғын үй пайдалануға берілді. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев 19 пәтердің иелеріне кілттерін тапсырды. 9 қабатты баспана Нұрлы жер бағдарламасының 2-ші бағыты аясында салынған алғашқы үй. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі өңірдегі 2-ші деңгейлі банк пен Сорлерс құрылыс компаниясының біріккен жобасы. Жалпы құны 502 миллион теңге. Нұрлы жер бағдарламасы аясында Сорлерс компаниясы алған несиенің жылдық 14% мөлшерлемесінің жартысын даму қоры субсидиялап отыр. Пәтерлер 2 бөлмелі. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес Нұрлы жер деген бағдарлама жүзеге асып жатыр. Бұл бағдарламаның ең негізгі міндеті мынау кезекте тұрған одан кейін мынау жинақ банкісінде өздерінің жинақтары бар азаматтарға тез бітетін үйлерді салып тұрғын үй беру. Біз енді анау Нұрақтөбе шағын мөлтек ауданынан бастадық. Қазір енді ол жерде 300-ден астам 1, 2, 3, 4 қабатты үйлер салынып жатыр. Бұйыртса енді жылдың аяғына дейін оның бірінші этабын біз бітіреміз. Отбасы күні қарсаңында Нұр Отан партиясы облыстық филиалының қызметкерлері аналар үйіне барды. Бақытты балалық шақ партиялық жобасы аясында нәрестелерге гигиеналық құралдар, сүт тағамдарын сыйлады. Аналар үйінде балалы 8 ана тұрып жатыр. Бір жүкті әйел бар. Аналар үйінде қыз келіншектердің барлығы да көмекке зәру. Біреуінің барар жері болмаса, біреуінен туғандары бас тартқан. Өзге өңірлерден келгендер де бар. Осы ашылғаннан бері 102 ана баласымен аналар үйінде болып кеткен екен. Яғни осы 3 жылдың ішінде 102 бала жетімдіктен құтқарылды деген сөз. Осында келгеннен кейін жаңағы аналарға психологиялық медициналық көмек көрсетіледі. Тігін шеберханасы бар, сол тігін шеберханасымен тігін тігеді, өздеріне жаңағы өмірлік мамандық алып кетіп жатады, үйреніп. Яғни сәбилерінің жаңағы жүрегектерін тігіп үйренеді. Осы аралықта 40 анамызды тұрмысқа шығардық, өз баланың әкелерімен жаңағы қостық, сосын я болмаса өз ата-аналарымен табыстырдық. Яғни бізге келгенде ата-аналары жаңағыдай қолдау көрсетпей бізді ұятқа қалдырдым деп кеткеннен кейін, артынан жаңағы үйренгеннен кейін, бала дүниеге сәби келгеннен кейін оның еш кінәсі жоқ екенін мойындайды. Жаңалықтарды сонымен қатар ғаламтордағы ликатова.кз сайтынан оқып көруге болады.